Бәріне сәлем! Бүгін мен университетте языковой курс оқып, қалай қосымша ақша алуға болатыны туралы айтқым келеді. Ең біріншісі, ол сабақты жақсы оқып, ешқашан кешікпей, бүкіл тапсырманы жасап, экзаменді бірінші орынды алсаң, осы мен оқып жатқан Күймак университетінде 30 000 вон береді. Және екінші, ол тоже сол қалмайтын, басқаларға көмектесетін, жақсы оқитын, 10 000 вон береді. Ол сертификат Емартқа. Емарт деген ол супермаркет, сонда тамақ алуға болады. Келесі, ол университет жасайтын әртүрлі конкурстарға қатысуға болады. Мысалға айтсам, мен соңғы кезде бір конкурсқа қатысып едім, қазір оны көрсетемін. Бұл кітапханадағы этот кітап оқу, сол конкурсы, екі кітап, соның мазмұнын, сол өз туралы ойын жазу керек. Вот, сонда мен бірнеше ұтты, соның ішінде біреу болдым. Осы арқылы бізге 40 000 вон берді, сертификат сол Емартқа. Сол сондықтан менің беретін кеңесім, ол әрқашан да осындай қандай да бір конкурс болса, соған міндетті түрде қатысу керек, өйткені қандай уровень болса да, бәрінде мүмкіндік, жеңуге мүмкіндігі бар.